Астанада үлескерлер шу шығарды. Ақшасын төлеген пәтерлерін мерзімінен кешігіп жатқаннан кейін алаңдаған жүзге жуық салымшы бүгін құрылыс нысанына жиналды. Мердігердің өзі де сол жерге келіп, халыққа мәселені түсіндіруге тырысты. Алайда Шарп құрылыс компаниясының түйткілі мұнымен бітпейді екен. Бас мердігер құрылысшылардың да жалақысын кешіктіріп жатқан көрінеді. Шарп құрылыс платит плохо. Алтыншар 2 тұрғын үйінің құрылысында қосымша мердігер болып жұмыс жүргізетін Жібек Ахунованың миллиондаған алашағы бар екен. Ашынған әйел бас мердігер тиісті ақшаны кешіктірген соң жұмысшылардың жалақысын беру үшін қолда бардың бәрін ломбардқа өткіздім. Енді не істерімді білмеймін деп зар еңіреп отыр. Осталось только мои органы продать и все, чтобы с людьми рассчитаться. Үлескерлер Шарқ құрылыс компаниясының миллиардтаған қарызы бар екен деген естіген соң жиналыпты. Мердігер борыштарының қанша екенін нақтыламады, бірақ берешегі бар екенін жоққа да шығармады. Қарыздар бар, одан шүкім қашып жатқан жоқ, айтып жатырмыз, қарыздарымыз бар. Түрліккен азаматтар пәтер алуға салған ақшалары үшін алаңдаулы. Салымдарын қайтып алайын десе, келісімшартқа сәйкес қаражаттарының 10% жоғалтады екен. Қайтарып береміз, заявление жазсаңыз, ақшаңызды қайтарып береміз сұрады. Без удержания қайтарып береміз. Без удержания қайтарып береміз. Содан кейін үй құрылысының кешігу себебі айтылды. Құрылыс компаниясының басшысы электр энергиясы тартылмаған соң жұмыс тоқтап тұр деді. Өкімет тартып алып көлігерек болған, тартқан жоқ бұл. Соны өзіміз істедік оның бәрін. Уже бітірдік. Мердігер тұрғын үй кешенінің бірінші корпусын жазда, екінші корпусын жыл соңына дейін бітіремін деп уәде берді. Тұрғындарды қатты алаңдататыны үшінші бөліктің мәселесі. Қазір шетке 2-3 қабат қана көтерілген бұл бөлік 22 қабатты 10 кіреберістен құралған. Мердігер осыншама жұмысқа қарамастан бәрінде 10 айда бітіреміз деп отыр. Алайда азаматтардың күдігі басым сияқты. 18-дің жазында бірінші корпус бітіреміз деген, күзінде екінші корпусын бітіреміз, үшінші корпусты декабрь айында бітіреміз деп айтқан. Кеше ғана халық алдында есеп берген Астана әкімі пәтерін жылдап күтіп жүрген 10 мыңдай үлескердің мәселесін 2022 жылға дейін шешемін деген болатын. Осы сөзге арқаланған Алтыншар 2 кешенінің салымшылары үйдің уақытында аяқталуына қала билігі де барынша атсалса деп үміттеніп отыр. Бақтымыр Әлбай, Дидар Елеуов, Информбюро, Астана.